Kazakistan'da oturup bükül Kıtay'a özünüzün tavarınızı sata alatın bolasız. Bizden Kazakistan iske şokoladta qaramız bir günde 2000 muştuk prodaja jasalganda. Bunun bärin ökünişke oray bizden Kazaklar jasap oturgan jok. Bunu bizden Kazakistan'dan alıp barıp Kıtay'dağı mına Kazaklar jeye qoyunstangan jerde Ürümçini bilesiz ba? Ürümçidegi uyğurlar jasap oturgan da tömün bolup kelsek. Nege onu endi özümüzdün esigimizden çıkıp jatkan dünyanı nege özümüz satpaska sol Kıtay'ın auditoriyasına? Kazakistan өнімдерін сіз боп біз боп Қытайға сатайық. Қазір мен Pinduoduo'da 5 аккаунтым бар. Үшеуінде куртка сатып отырмын, екеуінде текстиль басқасын саласын сатып отырмын да. Мен нені бір нәрсе ойландырады да, Еркебұлан. Неге біз тек қана тұтынушымыз? Біздің рент 18 миллион халықпыз ғой енді. Сол бір Қытайдың бір қаласында аяқпыз. Сол миллиард халық бар елге осы Pinduoduo'ны өзінің құралын өзіне неге тұтынбаймыз деймін да. Сондықтан да қазір айтылған нәрсесі бәлкім 1,5-2 жылда хит болып кетуі мүмкін. Сондықтан да ертең андай қайтса болады. Бармақтарыңызды тістеп қалмаңыздар. Алғашқылардың бірі болып кірген жақсы ғой ең бастысы. Бартаңызға сәлем. Есім Еркен Бекқалиұлы. Каналымызға қош келдіңіздер. Құрметті достар, сіздерге бір қызық бір жаңалық бар. Қазақстан тұрғындары енді сонау Қытайда Pinduoduo арқылы сауда жасай алады екен. Сіздер дұрыс естіп отырсыздар. Яғни қараңыздар, Қытайлар Қазақстанда емес, қазақтар Қытайға барып сауда жасай алады. Қазақтың өнімін, онын, нанын барлығын алып Қытайға барып сатуға болады. Бұл Pinduoduo арқылы болады. Біздің көрермендер енді Pinduoduo-ды білетін шығар, бірақ енді бұндай функцияның жаңадан шыққанын көбісі біле бермейді. Бірақ енді бұның өзіндік бір нюанстары бар, өзіндік бір қиындықтары бар, бірақ масштаб өте үлкен. Сіз бір ғана өнімді 90 штук сата аласыз, 90 мың штук сата аласыз. Яғни түсініп отырсыз ғой, Қазақстанға сатсаңыз, Қазақстан ауылына, қаласына сатсаңыз, сіз ондай масштабта сата алмайсыз. Ал сіз Қазақстанда отырып, бүкіл Қытайға өзіңіздің товарыңызды сата алатын боласыз. Ол жерде енді миллиардтаған, миллиондаған ақшалар айналып жатыр. Қысқасы, бүгінгі шығарымды міндетті түрде соңына дейін көру керек сіздерге. Жаңадан шыққан мүмкіндікті жіберіп алмаңыздар. Бұрын біз енді үнемі шығарып келеміз ғой бір нәрселерді, сол кезде айтады кеш қалыппыз, үлгермей қалды, конкуренттер қаптап кетті деп. Сондықтан да бүгінгі видеоны соңына дейін көрсеңіздер, сіздерде ешқандай конкурент болмайды, алғашқылардың бірі болып кіресіздер. Сол алдын ала лайк басыңыздар, достарыңызға таратыңыздар, керемет мүмкіндікті сіз болып біз болып бірге естейік. Ал біз кеттік, бастаймыз. Құрметті көрермендер, сұхбатымызды ары қарай жалғастырамыз. Бүгін енді Дина ханымға қонаққа келдік. Біздің көрермендер негізі көбісі таниды, бірақ танымайтын жандарға Дина ханым, өзіңізді бір таныстырып өтсеңіз. Қош келдіңіздер. Жалпы енді Еркебұланды үнемі бір жаңа бизнес идеялармен ғана іздейміз. Сол жағынан ғана көреміз. Осы оқырмандарыңыз молодец. Таза бизнес аудитория, позитивный, үнемі бір өте үлкен жақсы нәтижелер шыққан сізден келген оқырмандарда менде. Мықты кәсіпкерлер шықты, үлкен автобектер шығып жатыр Еркебұланнан келген оқырмандардан. Енді атын атап айтып кететін болсам, Медина деген қызымыз мысалы мықты автобек болды сізден келіп. Одан кейін Болат аға бар жақсы автобек, осы Талдықорған қаласынан кейін. Енді тағы көп қой. Сол секілді бүгінде Еркебұланды шақырудағы мақсаттың алдында енді өзім таныстыра кетейін айтпақша. Есім Дина Оралбек, Қытай Халық Республикасының тумасымын, Қазақстанда осы атамекенде тұрып жатқаныма 10 жыл. Әлі де Қытаймен бизнес импорт-экспорт саласында жұмыс жасаймыз. Біздің компанияның басты осы уақытқа дейінгі істеп келе жатқан жұмысы ол зауыттармен тікелей кәсіпкерлерді байланыстыру. Яғни еш делдалсыз зауытқа кәсіпкерлерге тура жол тауып беріп, соған шығарып, өздерінің ешқандай тілдік қиындықсыз, бұл енді кәсіптегі нәрседе тілдік қиындық болмайды, өйткені қазір енді замандамды құрылғылардың бәрі бар. Тілдік қиындықсыз, еш делдалсыз зауытпен прямо өздері контракты жасап, жұмыс жасауына жол көрсетіп келе жатырмыз. Енді 2022 жылдан бастап сіздің де енді хабарыңыз көп қой, жақтан Pinduoduo біздің елде қатты хит болып бастады. Анау кішкентай баладан біздің еңкейген қартке дейін Pinduoduo-ның тұтынушысы деуге болады. Бірақ дегенмен мені бір нәрсе ойландырады да, Еркебұлан. Неге біз тек қана тұтынушымыз? Біздің рент 18 миллион халықпыз ғой енді. Сол бір Қытайдың бір қаласында аяқпыз. Сол миллиард халқы бар елге осы Pinduoduo-ны өзінің құралын өзіне неге тұтынбаймыз деймін да. Сол жаққа неге өз тауарымызды сатпаймыз деген дүние мені қатты мазалады.
мен өзімде де Пиндодода мысалы өзіміздің карголарымыз жүргізіп отырмыз ғой. Осы саланы зерттей келе, сол Қытайда туылған Қытайдың тілін білетін азамат ретінде, кәсіпкер ретінде мен Қытай Халық Республикасында тоже бағынаған нем бар. Тыныс Чэнчжу Кумай Оглс деген. Осы туымның, мына Туо Тыныс компаниясының жалпы Қытайда да бөлімшесі бар. Соны зерттей келе біз Қытай ға тоже өзіміз Қазақстан азаматтары Пиндодоның ішінен магазин ашып сата алатынымызды қолға келтірдік. Әрине ол кез келген азамат бұл елде отырып, бағанағы Пиндодоға магазин ашып кіре беремін деген нәрсе жоқ. Бағанағы Валберс, Озон, Амазон қосылмайды бір жаман жері енді. Тек қана Қытайда компанияңыз болса, сол компанияның атынан біраз кәсіпкерлерге бағанағы магазин ашып беру құқығы бар екен. Мен енді ол жақта өзімнің компаниям болғандықтан осы жаңалықты сіздерге айтуға шақырып отырмын. Сіздің аудиторияңызға кәсіпкерлерге. Мысалы, экран бетіне шығарып қойсаңыз болады, Nutella шоколадшы, соның бір айдағы сатылымы қарап отырсаңыз 91 мың үшті өткен. Бұл деген енді қандай үлкен количество. Киндерді қараңыз 74 мың штук өтіп тұр. Біздің Қазақстан іске шоколадты қараңыз, бір күнде 2 мың штук продажа жасалған да. Бұның бәрін өкінішке орай біздің қазақтар жасап отырған жоқ. Бұны біздің Қазақстаннан алып барып, Қытайдағы мынау қазақтар жиі қоныстанған жерде Үрімжіні білесіз ғой. Үрімжідегі ұйғырлар жасап отыр екен да, төмен болып келсек. Неге оны енді өзіміздің есігімізден шығып жатқан дүниені неге өзіміз сатпасқа сол Қытайдың аудиториясына? Миллиард халық қой, сол рент неге пайдаланбасқа деп біз осы орайды тек қана 10 адам енді бірақ. Өйткені бір компанияның атынан 10 адамға ғана бағанағы аккаунт ашып бере алады депсіз, магазин ашып бере алады екенсіз. Ол дейді ол магазинді қалай ашасыз, карточкасын қалай толтырасыз, сосын бағана мына жерде енді оқырмандарды сұрақ болатын шығар, жалпы оны біз қайда қойып, қалай салып береміз Қытайларға деген сияқты. Ол жағдайдың бәрін жасап қойды. Біз Гуанчжоу қаласында өзіміздің 1000 квадраттық складымыз бар. Сол складқа біздің кәсіпкерлер өзі осы елден бір ниша талдап береміз ғой. Оны Пиндодоның өзі аналитикасы бар, сол аналитика бойынша біз ниша талдап береміз. Талдаған ниша бойынша закуп жасап қояды. Біздің складқа апарып қояды. Болды, күнделікті түскен заказының квитанциясын шығарып береді, складқа жолдайды, складтан күнделікті бағана отправка жасалып отырады. Қытайдың енді іш жағындағы тасымал өте тез ғой. Затты Қазақстаннан Қытайға апарамай, Қытайдан сатып береді. Иә, иә. Мысалы, Амазонда істесеңіз де, бірінші затыңызды закуп жасап қоясыз американ складына. Сол секілді Қытайдағы біздің складқа закуп жасап қояды кәсіпкерлер. Болды, сонан кейін біздің мамандар сол жерде складтағы балалар салып беріп отырады тауарды. Мен сұрамаңдай отыр. Қазақстандағы заттарды Қытайға апарып сатады ғой, иә? Әрине. Мысалы, біздің ішпек жемектер ең жақсы өтіп жатыр. Онымыз жақсы өтіп жатыр, майымыз жақсы өтіп жатыр, шоколадтарымыз жақсы өтіп жатыр, конфетіміз жақсы өтіп жатыр мысалы. Неге? Өйткені Чинку Чампин деп Қытайлар бағанағы шетелден кірген өнімдер, әсіресе біздің мемлекеттің өнімдері, ішпек жемектер таза болады. Мысалы, біздің онымыз әлемдік нарықта құнарлылық жағынан 6-шы орында тұрады. Біздің шоколадтарымыз сондай мықты. Біздің сүт өнімдеріміз сондай мықты да, мысалы. Сондықтан олар оны қатты жақсы көреді, өйткені олардың көп өнімдерінің бағанағы химиялық құрамы өте көп болады. Сондай нәрсе. Сондықтан енді бұл жаңалығымыз, мен ойлаймын, мына маркетплейсте жұмыс жасап жүрген, маркетплейстің кішкене болсын дәнегін жеген адамдар ғой, мысалы бағанағы Валберсте үлкен закуптар жасап жүрген кісілер болса, иә, немесе өзі бір оптовый точкалары бар кісілер болса, бұл өте үлкен мүмкіндік. Біз мына 18 миллион халыққа тауар сатып, Қазақтың қалтасынан өте үлкен миллиардтар жасай алмаймыз. Бізге мысалы Амазонға шығу керек, иә, үлкен аудитория Еуропаға. Мына Валберске шығу керек. Валберсте рекорд жаңартты ғой 2022 жылы, бірақ жылда біздің қазақтар сатудан бірінші орынға шықты мысалы. Енді неге біз бірінші орынға шықты, және де Пиндодоның бірақ жылда ең мықты тұтынушысына айналдық біздің халық. Бірінен бірі көшіп не дегенді ашып кетті бағанағы. Карго дегенді ашып кетті, барлығы эксперт болып сабағын өтіп кетті де бірден де тарап жіберді жаңалықты. Көрсетіп агенция керек дейсіз. Иә, тура осы нәрсені біздің халық әріне қарай жасасын, соған қайтарсын біздің өнімдерді, біз сол Қытайға сатайық. Негізінде мен енді түсінікті тілмен айтып берейін енді біздің көрермендерге тағы да бір рет. Сіздер мысалы Қытайдан товар алып жүрсіздер ғой, бұрын Қазақстанға Қытайдан товар кіргізіп жүрсіздер. Енді Қазақстандағы товарды Қытайға сата аласыздар. Бұл біріншіден. Екіншіден, бұл дегеніміз Қытайдан әкеліп Қазақстанға сатсаңыз, ары кетсе 2000-3000 адамға сатасыз. Ал Қазақстаннан Қытайға апарсаңыз 90 000-100 000 үлкен масштабқа шыға аласыз. Көп адамдар қазіргі таңда қызығып жүр негізі. Қытайдан товар алып келсе, қазақтарға сатсақ,
biz деген оптым бағада негізі аз сумма қоссақ та біз жақсы ақша табамыз деп. Енді қазақтарда көбіне кәсіп ашса, өзінің көшесіне ашады, болмаса өзінің ауданына, біз ауылына ғана ашады. Ал жақта Дина ханым айтып отырғаны, сіздерге түсінікті тілмен айтайын, сіздер әлемдік неге масштабқа шыға аласыздар. Осы керемет мүмкіндік негізі. Мен Pinduoduo'mun jürgenime bilmeyim 2021'den bastap qancha ekspertpen jumış jasadım. Qancha ekspertpen birge mentorstva da aldık, neli aldık. Qazaqstanğa biraz Pinduoduo'du oqıttıq endi. Biznes tandaw arnasında ıqpalı öte zor boldı. Sonuqtan bizim körmender sizler bilesizler negiz Pinduoduo ne ekenin, qalay sauda jasau kerektigin. Endi Qazaqstan önimderin siz bop, biz bop Qitayğa satayıq. Bu en başısı Qazaqstan ekonomikasını kötüredi. Ya, bu başkasını aytpağanda. Eksport kötüredi ғой. Ya, sizin paydanızı aytpağanda, bilmeyin, başka akşalar aytpağanda, en başısı Qazaqtın önümün. Oylanızlar, Qazaqtın onun Qitaylıqtar 100 min, 200 min dap alıp atsa, bu degen Qazaqtın ekonomikasına, nalogına, bu aytqanda turmıs tirşiligimizge qatta əsir ететін болады. Sonuqtan da bir ғана қадам. Енді, жақсы, екінші сұрақ. Бұл бағасы қанша болады негізі? Biz bu yerde abuchene Qazaqstan'da ötpeydi. Ötkeni bizim Qitayda tirkelgen tuonun atınan aşıp beremiz o bul kasıperlerge. Endi arnaulı zakup jasay alam degen kasıperler baru kerek ta. Bul rentke daymın dep. Ötkeni bizdin muştuk zakup jasap koyganbız olarga iştemeymiz 2 günde tügep ketedi ta. Misal sonundan sıklatkan arman zakup jasay men sol rentke daymın degen adamdar baru kerek. Aborot akşası bolu. Ya aborot akşası bolu kerek. Biz kasıperlerimizi osı elden özümüz vizasını aşıp berip özümüz туда обратно билетін төлеп отырып Гуанчжоу қаласына осы сентябрьдің 25-і күні 4 күндік обучениеге жібереміз. Обучениенің 2 күнінде бағанағы Pinduoduo-дан полный сабақ өтіліп, біздің туоның атынан регистрация сол кісінің өзіне ашылады. Яғни магазин ашылып, сол жерде практика 1-ші күні басталады ғой. Ал сосын 3-ші күні сертификат беріледі, 4-ші күні біз сол жерде бағанағы Қытайдағы ең мықты деген 6 саладан және 6 сала шақырып отырды да, ол біздің қазақтарға қажетті салалар. Мысалы, оның ішінде тесечемедечи бар, хиттауар бар. Мысалы, пасуда бар, электроника бар, бытовой техника бар, текстиль бар. Осы секілді ең біздің осы уақытқа дейінгі аудиториямыз сұрап жүрген салалардың зауыттарын қазақтардың алдына сол Гуанчжоу қаласына шақырып қойды. Олар өздерінің абырой-әсіптерін бағасын алып келіп, ұсынады, екі жақ бір-бірімен келіседі, келіссөз жүргізіледі. Сөйтіп 4 күндік кәдімгі мировой өтетін менторствамды берейін деп жатырмын халыққа. Бұл жерде 10 адам болады, онан артық қаламаймыз, өйткені туоның атынан, біздің сол жақта туоның атынан 10 адамға не бағанағы Pinduoduo-ға регистрация ашылады екен. Қазір мен Pinduoduo-да 5 аккаунтым бар. Үшеуінде құртқа сатып отырмын, екеуінде текстиль басқасы саласын сатып отырмын да. Енді қараңыз, біз әдетте қанша таргетке ақша салып жүріп, бағана құртқаларымызды бір күнде мүмкіндік әрең сатамыз ғой, мысалы, немесе бір блогерге реклама беріп жүріп, немесе біреу басарға мына барқұлға гарантия беріп жүріп, аптасына қарызға беріп жүріп әрең сатамыз да. Ал Pinduoduo-ға салып қойдым, мына экран бетіне шығарып қойсаңыз болады, бір күнде 783 заказ түсті. Мен бірінші күні ол еще шок болдым мен. Сосын ортада 2 күн пауза болды. Сөйтсем мен кейбір жерлерім дұрыстамаған екен да. Сосын 4-ші күні қайтадан 300 ғанша жүрдік сразу түсті заказ. Міне қазір сол жақтағы саудамыз енді өте жақсы жүріп. Сіз өзіңіз шуба сатып отырсыз. Мен куртка сатып жатырмын. А, куртка. Иә, текстиль саласына 5 аккаунт ашып қойып, сол жақта өзім жүргізіп отырмын да. Қазір командам бар Қытайда, солар жүргізіп отыр. Енді бұл менторствоның құны 5 миллион. Біз оның ішіне не кіргіземіз? Туда обратно билеті, визалық шақырту, сол жақтағы жатын орны, ішіп жемі, обучение және осы бағанағы магазин ашып беру. Яғни толық соның обучениесін үйретеміз. Сосын зауыттарды аралатып, жан жаққа шашыратпаймыз қазақтарды. Зауыттар біздің қазақтың алдына келеді. Сол жерде Гуанчжоу қаласында біздің жиналыс залынға сол жерге келеді. Керек болып, егер біздің кәсіпкерлер тағы да бір-екі күн созыңыздаршы, біз сол зауыттарды өзіміз барып көзімізбен көрсек десе, оған да пожалуйста, оны артынан ойластырамыз договор барысында. Бірақ біздің қазір алып баратынымыз 10 адам, бізге төлейтін 5 миллионнан сырт өздері сол жаққа тауар шығарамын деген қалтасында міндетті түрлі ақша болу керек та. Тек қана обучениемен шектелмейді ғой ол. Енді ары қарай Pinduoduo-да магазин аштыңыз, оған закуп жасайтын, сіз талдаған сала бойынша әрине өзіңіздің оборотыңызда кемінде 5-10 миллион теңге қаржыңыз болса, онда бұл рентке сіз шығып кетесіз. Енді бұл тоқтаусыз кететін рент қой. Ары қарай сіз бір біліп алсаңыз, бір меңгеріп алсаңыз, мен ойлаймын енді ол мұндай артық халқы бар елге басқа анау ұйғыр істеп жатқанда, мен істеп жатқанда иә, неге істемеске? Кез келген Pinduoduo-ға кіріңіз да бір магазинді қараңызшы астындағы несін. Потому что оларда миллиард халық қой. Адам өте көп та, тұтынушысы өте көп. Сол.
Жақсы. Енді сіздер түсіну үшін айта кетейін. Дина Оралбек ханым, біз бұл кісіні 1,5 жыл бұрын қателеспесем, біз алғаш рет түсірген болатынбыз. Сол кезде бұл кісі Қытайдан тауарларын Қазақстанға әкеліп, кәдімгі оптовицына да өткізіп жүрген жан болатын. Қазір енді сол трендке айналып жатыр ғой. Бұл кісі енді 1,5 жыл бұрын істеп қойған ғой. Сондықтан да қазір айтылған нәрсесі бәлкім 1,5-2 жылда хит болып кетуі мүмкін. Сондықтан да ертең андай қалайтса болады. Бармақтарыңызды тістеп қалмаңыздар. Алғашқылардың бірі болып кірген жақсы ғой ең бастысы. Және де бұл енді білмеймін алдағы уақытта хит болатын шығар. Бірақ қазіргі таңда сіз сияқты ешкім істеп жатқан жоқ қой қатесіз. Жоқ, Қазақстанда біз бірінші болып істеп отырмыз. Неге? Себебі мен өзім Қытайда туылғаным және осыған әсер етті деп ойлаймын. Әйтпесе қазақтар информацияны тез қағып алады ғой. Ол кісілер не үшін істей алмай отыр дегенде, бұл жерде міндетті түрде Қытайда ашылған заңды ТО немесе ИПО болу керек та. Сонымен ғана қабылдайды екен. Енді бір ИПО-ның бір ТО-ның атынан 10 аккаунт ашылады екен да. Әрмен қарай тағы да сен бәрісін төлеп создыра алады екенсің. Енді бастапқы сол берген 10 мүмкіндікті мен кәсіпкерлеріме берейін деп отырмын ғой. Одан кейін арғай осы нәтижеге қарай отырып мен арғырай туымнан тағы да кәсіпкерлерге мүмкіндік ашатын ашылмайтын одан кейін шешілер. Бірақ енді мен өзім бұны істемей жатып ешқашан айтпайтын едім халыққа. Мен өзім результатын көріп отырмын. Күнделікті мысалы Қазақстанда бір ай жасайтын саудамды мен Пиндудода бір ақ күнде сатылымда жасағаннан кейін мен опа дедім, мә мынау деген не деген нәрсе деп ше. Құрсын мына жердегі шоколадтардың бәрі қазақстанский шоколадымызды ұйғырлар сатып отыр ма? Зачем біз неге сатпаймыз осы нәрсені, неге біз қалтамызға түспейді деген нәрсе мені қатты ойландырды. Хотя бы 10 қазақты кәдімгі качет етіп шығарып көрейікші, осы өз өнімдерімізді сатып, өзіміздің чайымызды сатсын, пожалуйста, онымызды сатсын, атып тұрған мықты нишалар бар, өзінің аналитикасы бар, сонымен көрсетіп береміз да. Әрмен қарай закупын жасап, старт қойып кетсек әне болды. Енді бағанағына күмән ұстапсаңыздар, егер мысалы қалай біз Қытайға барамыз, қалай бізге фабрикалар алдымызға келеді, олардың басқа жұмысы жоқ па дейтін адамдарға айтарымыз, Дина ханым осы жарты жылдық аралығында үлкен форум жасаған болатын. Сенесіздер, сенбейсіздер, Қытайдың мен деген заводтары Қазақстанға келіп, қазақтардың алдында выступать еткен. Сондықтан оның дәлелін де біз осы жерге салатын боламыз. Сондықтан құр сөз емес, бағанағы айтылып жатқан нәрсенің барлығының әрқайсысын өзінің фактісімен көрсетіп бере алатын енді бірден бір эксперттердің бірі. Сондықтан сол енді келіп отырмыз соған. Рахмет сізге. Өзіңіз шақырып едіңіз, өзіңіз келе алмай қалдыңыз. Мен өкінішке орай келе алмадым, бірақ енді біздің каналдан көп адамдар барыпты, соған естімен қуандым. 50-ден астам кісі келді сізден. Бізде әлі базада тіркеліп тұр сізден келген, YouTube-тан келген кісілер. Енді бұл Қазақстанда тоже бірінші рет өткен халықаралық форум болды. 500 кәсіпкер келді және де Қытайдың 11 зауыты келді біздің Қазақстанға. Сол кезде келіп отырып, кәдімгідей біз екі жақты тоғыстырып, кәдімгі кәсіпкерлердің тура жол тауып, кәдімгі маржасы, мысалы ойлаңыз, Пиндудодан алған маржа, 16-88-ден алатын маржаңыз, және де сіздің бағанағы зауыттан төте алатыныңызды біз кәдімгі бөлшектеп көрсеттік қой сол жерде. Еркебұлан, сізге мынаны айта кетейінші, зауыт деп отырмыз ғой мысалы, зауыт мына Пиндудодан ашу магазин деген өте үлкен мүмкіндік береді халыққашы. Өйткені мен былтыр өзім зауыттан мына Версачи куртка алып келдім да 70 юаньға ғана. Тура соны қазір Пиндудода 120 юаньға 16-88-де 150 юаньмен сатып тұр да. Сонда қараңыз, зауыттан тауар алған мысалы, ол Пиндудодан да арзан әрі качествомен шығады. Өзіңіздің характеристикаңызбен шығады да. Ал даже мына жерде бұны неғып айттым деп отырып, сіз Қазақстан өнімін сатпасаңыз да, Қытайдың зауыттарына белгілі бір мықты қадау өтіп жатқан бағаны Пиндудоның аналитикасы бойынша бір тауарды, мысалы бір блендерді, мен дұрыс сонда бір кісі блендермен айналысып, бір блендерді шығарыңыз, бір ет жанайтын нәрсе шығарыңыз бытовой техникадан қарапайым. Соны складқа қойып қойыңыздағы күнделікті Пиндудоның өзіне салып, сапты жасап отырсаңыз да болады да мысалы. Сондықтан мүмкіндік өте көп, просто кәсіпкерлерге енді кәсіпкер деген уже бірден осы құндылықты білген жұлып алып кетуші ғой. Жалпы сондықтан енді бұл мүмкіндікті сіз бен біз беріп отырмыз, әрмен қарай енді халықтың алып кетуіне байланысты. Одан кейін сіз айтып жатқандай, бағана қалай болады, мен қалай барам деп қорқыныш болмай ақ қойсын, өйткені сіз айтқандай соңғы осы бір жылдықтың ішінде біз Қытайға бизнес тур жасап отырмыз. Ол да өте керемет, отзывтарыңыз да даже осы экранға қосып қойсаңыз да болады. Біз осы уақытқа дейін енді 6 жеке-жеке үлкен-үлкен кәсіпкерлерді осы бизнес турмен
мен Кытай Халық Республикасына зауыттарға төтеш бердік. Өте жақсы озықтар келді, даже бізден кейін оғыстер өздері жасап кетті бағана бизнес турды ше. Сондай жағдайға жетті да. Мықты эксперттер келді, менторстар өтіп кетті деген сияқты ғой. А қанша, былай айтқанда кәсіпкерсізден шықты негізінде менторстар болсын, жалпы оқыту болсын, болмаса аптавик болсын жалпы. Енді мен 10-нан астам каргоға ментор болдым. Әлі рентте жақсы аборот алып жұмыс жасап жатыр. Оның біреуі логистикалық дәрежеге көтерілді. Және 300-ден астам осы уақытқа дейін енді 10 жылдың ішінде бірақ шы. 10 жылдың бәрінде мен ментор болған жоқпын ғой. 8 жылда тек өзім сатушы болып өзім бүйтіп теңшеп жүрдім да бұл бизнесте. Одан кейін барып соңғы 2 жылда мен ментор болып бастадым. Опытыммен бөлісіп бастадым. Сол кезде 300-ден астам кәсіпкерге осылай бағана кейбіреуінің автобек болуына, кейбіреуінің жеке брендін өндіріп бердік, кейбіреуінің бағана бизнес турын жасап бердік деген сияқты. Кейбіреуінің эксперт болуына жұмыс жасап, сонда бір 300-ден астам кәсіпкерге мен осы менторстан ұсынған екен. 5 миллион теңге Қытайға бару, Пиндудоуға өзінің магазин ашуы, жалпы тағы да қандай артықшылықтары бар? Бұл 5 миллион теңгенің ішіне полный шығыны кіреді осы кәсіпкерінше. Бүкіл визалық бағаны бәрін айтып кеттім ғой енді. Бірақ бұл жердегі ең бастысы бұл шығындар емес. Бұл жерде өмірлік құндылық жатыр бір кәсіпкердің ше. Үлкен, қараңызшы, 6 бірдей үлкен жай зауыт емес ол ше. 10 мың квадраттық жер орналасқан, мысалы, бытовой техниканы өндіретін зауыт, мысалы, рапты өндіріп жүрген, саканиді өндіріп жүрген, мысалы, бошты өндіріп жүрген, EU-дағы ең мықты зауытты шақырып отырмын бұл жерге. Кәдімгі бытовой техниканы да, олар 10 мың квадраттық жерге орналасқан 30 мыңнан астам жұмысшысы бар. Зауыт келейін деп тұр да бұл кісілердің алдына. Сол жерде мысалы бош деген темаға қатты қызықты да мен аудиториям үшін. Мысалы сол бошты бош секілдігі мен өз блендерімді өндірсем қанша ақша кетеді, 100 миллион кетіп қала ма деген сияқты, 20 миллион кетіп қала ма деген сияқты халықтан мыңғырық сұрақ та, жеке брендпен өзім өндірсем деген сияқты. Бірақ менің өзімнің менторстарымдағы кәсіпкерім тура осы боштың характеристикасынан да мощностын мықты отырып 7 миллион теңгемен өзінің жеке брендіне қадам жасады мысалы. Сол секілді бұл жерде ең бастысы өзінің алдына келіп тұрған зауыттардың абырайсызын қолымен ұстап көреді, бағаны өз аузынан естиді. Одан кейін біздің гидтер ғане, біздің переводчиктер ғане ол жерде болады ғой енді. Бірақ осы елден кетудің алдында 22, 23, 24 күні Қазақстанда тұрып біз ол 10 кәсіпкерге обучение жасаймыз, өзінің саласына қатысты базовый қытай тілін үйретеміз. Яғни бағанағы өзі текстильді таласа, текстильге қатысты өзін алдап тұрған, алдамай тұрған анықтайтын хотя бы қытай тілінің басовый вариантын біліп апарады да олар. Сондықтан бұл жерде көрдіңіз ба, барынша кәсіпкерге эксперттілік, барынша сенім және де өзінің брендін өндіруге болатын, өзінің оптовый рентке шығуына болатын және де үлкен аудиториясы бар мына әлемдегі ең жансаны көп халық қой Қытай. Осы Қытайға тауар жасауына, тауар сатуына біз мүмкіндік ашып берейік деп тұрмыз. Негізгі құндылығы осы деп ойлаймын. Енді Қазақстанда менторстар өте көп қой, мен өзімде де қаншама менторстар өткіздім да. Бірақ мен осы жолы прям қатты осы менторстарының процесінен рахаттанамын да. Неге өйткені қаншама мүмкіндік жатыр бұның ішінде деп ойлаймын шын. Келгеннен кейін ол қалай болады? Қытайдан келгеннен кейін ары қарай жұмысы? Қытайдан келгеннен кейін осы жақта отырып алып Пиндудосын жүргізе береді ол кісі. Тауарын сатып отыра береді біз үйреткен білімдер бойынша. Ал күнделікті түскен заказды квитанциясын шығарып біздің складқа жібереді. Старттан төте бағанағы біздің балалар Қытайдың ішінде қай қай жерден заказ ұстана квитанцияда шығып тұрады ғой, сол жерге жіберіп беріп отырады. Болды. Онлайн арқылы жасай береді жұмысын. Енді былай қарағанда кім ойлаған енді Қазақстанда отырып Қытайда сауда жасау деген, енді білмеймін, былай Қытайдан Қазақстанға әкеліп сатып жатыр десе кәдімгі миға кіреді енді. Бірақ енді қазақ Қытайда сауда жасап жатыр десе күшті. Сондықтан да бұл күшті мүмкіндікті енді бизнес таңдау арнасы былай айтқанда асыға келіп көрсетіп жатырмыз сіздерге. Сол қуаныштымыз. Бізден енді білмеймін, өз басыма ешқашан мен Дина ханымнан мынандай алып едім, сендерге сеніп и мен өкінемін деп айтқан адам болмады маған. Сондықтан да мен үнемі Дина ханымды реклама жасауға, жалпы халыққа ұсынуға ешқашан қарсы болған емеспін. Бізде андай болады, бізде YouTube-қа шығады, артынша негатив келсе біз бірден уже видеоны да өшіріп тастаймыз, ол кісімен де
отношениямыз жемиз. Сонтан да ондай болмагандан кийин биз кайта келип отурмуз. Сонтан да телефон номерин калдырабыз. Хабарласыңыздар. Менторство жайлы эң басты 5 миллион теңге акчаңыз болса болганы. Жана да андай эгерде үй аламын, машина аламын деп жыйнап аткан акчаларыңыз болса, менен кеңес негизи бизнеске акчаны салган дурусураак болот. Ол кийин сизге 10 эсе, 20 эсе үйүңүздү актайтын болот. Сонтан да бул биздин тараптан жай гана кеңес. Сол телефон номерин калдырдык. Ар бир казак пайда бакыттуу болсун. Ар бир казак Кытайда бир-бир завод болсун. Келесиге аман сау болуңуздар. Рахмат.